Жалпы емделушілеріміздің бақытқа кенеліп аңсаған сәбилеріне қол жеткізу үлкен жеңіс қой. Әр дәрігер үшін сондай оң нәтижеге жетіп өзінің емдеп отырған яғни жұмысының қорытындысын көру ол үлкен бақыт әр дәрігерге. Пациенттердің емделушілеріміздің алғысын алып бүлдіршіндердің мысалы дүниеге келіп мысалы бізге келіп жатады ғой, міне балаңыз, дәу мамамыз болдыңыз деп, бұл енді үлкен сондай қуаныш деп білеміз. Соған әрқашанда ұмтылып отырамыз. Емделушілерімізді сіз жүктісіз деп шығарып салғаннан кейін де міндетті түрде айтыңыздар дейміз. Босандық, сәбилі болдық, мінекей балаларыңыз деп фотосында суреттерінде жіберіп жатады ғой. Енді бұл мен үшін ғана емес, бүткіл біздің ерім ұжымы үшін үлкен бақыт. Яғни бедеулікпен келген әр пациентімізді қабылдағанда біз бірінші себебін анықтаймыз. Бірден эко әдісін ұсына бермейміз. Себебі репродуктолог дәрігер болғандықтан жалпы бедеулікті емдейтін дәрігер болып саналамыз ғой біз. Сондықтан бірінші консервативті емге жүгінеміз. Консервативті ем егер сәтсіз болғанда немесе ол емге тәуелсіз болса, онда біз эко әдісіне жүгінуге тура келеді әрине. Себебі біздің басты мақсатымыз ол емделушімізді жүкті қылдыру, сәбиін қолына алу, яғни ана атану болып табылады. Ал емделушіміздің басты арманы ол әйтеуір сәбилі болса екен деп армандайды ғой. Сондықтан біз де түсіндіруге тырысамыз. Егер консервативті болмаса, эко арқылы жүгініп сәбилі боласыздар, тек қана үміттеріңізді үзбеңіздер. Эко деген жаман әдіс емес, одан қорқудың қажеті жоқ. Одан сіздің болашағыңыз бедеу болып қалмайды. Көбісі қорқады ғой енді. Эко жасасам болашақ балам менің бедеу болып қалады. Оның өмірі қалай болады деп соған алаңдап жатады. Бірақ көбінесе айтатынымыз, бұның бәрі қауесет. Ең алғашқы туылған осы эко арқылы туылған сәби ол 1978 жылы туылған Луиза Браун. Ол өзі эко арқылы туылған сәби болғанымен ержетіп, яғни үйленіп дейміз, екі ұлын өзі табиғи жолмен көтеріп туып отыр ғой. Бұл үлкен дәлел соған. Және де бізде Қазақстан елімізде алғашқы сәбиіміз Алеся Шин болып табылады. Ол өзі табиғи жолмен яғни көтеріп ұлын дүниеге алып келді. Биыл 3 жасқа толады баласы. Мысалы ол да үлкен дәлел. Оған енді дәлел болмаса енді сенбейді ғой көбінесе. Сондықтан біз айтамыз, сіздер қауесетке емес дәлелденген ақпаратқа сеніңіздер.